Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда тұңғыш рет ситуациялық орталық ашылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Байқаңыз, парафин қосылған бензин сапасы жанар жағармайдың сатылуына неге тыйым салынбайды? Аймағымыздағы басқарма басшыларының 30%-дай ғана мемлекеттік тілді жетік меңгерген, қалған 70%-ы неге мемлекеттік тілді білмейді? Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысында 120 мыңға жуық адам қан айналым жүйесінің дерттеріне шалдыққан. Сол себепті де еліміздегі ең алғашқы ситуациялық орталық Кеншілер шаһарында ашылды. Электрокардиограмма телеметрия жүйесі облыстық жүрек қан тамырлары орталығында орнатылды. Жаңадан ашылған орталық облыс бойынша жүрек ауруларымен тіркелген науқастардың жағдайын бақылауға мүмкіндік береді. Өз кезегінде бұл адам капиталын жақсартуға жол бастап, жүрек қан тамырлары ауруларынан көз жұму көрсеткішін азайтуға септік етпек. Мұнда ақ халаттылардың біліктілігін арттыруға да жағдай жасалған. Бүгінгі таңда аймағымызда ишемиялық жүрек ауруларымен тіркелгендер саны 39 мыңға жуықтаған. Орталықтың бас маманы Назира Базарованың айтуынша, жыл сайын аталмыш көрсеткіш төмендегенімен адам шығыны бойынша республикада әлі де болса көш бастап келеміз. В течение вот последних 5 лет и в динамике прошлого года 5 жылда аймағымызда адам өлімі көрсеткішін төмендеп келе жатқандығын байқауға болады. Алайда Қарағанды облысының аумағы үлкен болғандықтан адам шығыны көрсеткіші жоғары. Себебі біздің тұрғындарымыздың басым бөлігі қариялар. Біз де өз кезегінде дерттен қолымыздан келгенше күресіп бағамыз. Электрокардиограф қондырғылары облыстық кардиологиялық орталық бюджетінен бөлінген 8 миллион теңгеге сатылып алынды. Бұл қондырғының 15 данасы аймақ бойынша негізгі емханаларға таратылған. Аталмыш кардиограф аппараты отандық өнім. Айта кетерлігі, Кеншілер қаласы алғашқылардың бірі болып елімізде жасалған емдеу жабдықтарын орнатуды қолға алып отыр. Центре будет проводиться в основном аналитическая работа. Ситуациялық орталық қаламызбен қатар барлық облыс тұрғындарына қызмет көрсететін болады. Жаңа қондырғының арқасында жүрек қан тамырлары дерттерін емдеуде жақсы нәтижелерге қол жеткіземіз деп үміттенеміз. Кардиограф қондырғысын айтып кетер ерекшелігі жады шексіз. Ол барлық ақпаратты ғаламторда сақтайды. Орталықтың ашылу салтанатында аймақ басшысы да болды. Білім саласындағы бағдарламалар сынды олқылықтар кездеспей ме деген сұрақ облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков те туындады. Внедряли на разработках наших карагандинских айтишников, назвали ее, по-моему, Білім. Появляется другая, через министерство заходит, это күнделік, да? И теперь они приезжают, говорят, а теперь вы внедряете күнделік, Білімал этот как бы не интегрируется с этой. Мы получается в таком раздвоенной ситуации. Жалпы Қарағанды облысы бойынша арнайы дәрігерлердің жетіспеушілігі бүгінгі күні басты мәселелердің бірі болуда. Аталмыш орталық мамандардың біліктілігін арттырып, сапалы қызметке қол жеткізуге мүмкіндік береді дейді ақ халаттылар. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы Газпром Нефт автобекетіндегі дизель отынының сапасы төмен екені дәлелденді. Мұндай қорытынды арнайы сараптама жұмыстары жүргізілген соң белгілі болды. Естеріңізге сала кетер болсақ, 8 наурыз күні сапасы жанармайдың кесірінен қала тұрғындарының көліктері оталмай қалған болатын. Компания «Газпромнефть» поставляет дизельное топливо летнее производство Омского нефтеперерабатывающего завода, которое соответствует экологическому классу Евро-5. «Газпромнефт» компаниясының өкілдері өздеріне шаң жуытпайды. Сөздеріне сенсек, сатылымға шығарылған дизель отыны Евро-5 стандартына сәйкес екен. Бірақ сапасы жанармайдың кесірінен темір тұлпарлары оталмай қалған жүргізушілер аталмыш отын түріне сынама алып тексеруге жіберген болатын. Арнай сараптама қорытындысының нәтижесінде дизель отыны аталып кеткен стандартқа сай келмейтін болып шықты. Сонымен қатар жанармайдың құрамынан су да табылған. Сапасы төмен жанармайдың кесірінен көліктері бұзылып қалған Бұқара келтірілген шығынды қайтарып беруді талап етуде. Экспертиза, да, вчера результаты исследований были получены. Экспертизаның шешімі келді, онда анық көрініп тұр. Плюс 6 градуста дизель қоюлана түседі, яғни оны қолдануға болмайды. Мейлі жаз болсын, мейлі қыс болсын, бірақ плюс 6 градустан жоғарыласа ауа температурасы бұл отын жарамсыз болып қалады. Маған енді келтірілген залал көлемін толық қайтарып бергенін қалаймын. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау қауымдастығына бүгінде осы дизель отынының сапасының төмен екен туралы арыздармен азаматтар хабарласқан екен.
Арнай сараптама мен жанармай құйылғанды растайтын түбіртекті көрген қорғаушы тұрғындардың арызы орынды екенін жеткізді. Сонымен қатар Жасұлан Аймағамбетовтің айтуынша, бұл жағдайда компания өкілдері екі мәрте құқық бұзған екен. Біз бұл мәселе екі құқық бұзушылық бойынша қарайтын боламыз. Біріншісі жазғы дизель отынның қыста сатқандығы, ал екінші мәселе ол тіпті жаздық отын болса да белгіленген стандарттарға сай болмауы. Осы тұрғындарға келтірілген зардап мөлшері 2 миллион теңгеге жуық. Бір автокөлікке келтірілген залал көлемі 2 миллион теңгеге жуық шығынды құрап отыр. Ал бүгінгі таңда сапасыз жанармайдың кесірінен 3 автокөлік бұзылған болатын. Темір тұлпар иелері бұл жағдайды сотқа дейін шешуді қалап отыр. Компания өкілдеріне шығынды қайтаруға 10 күн уақыт берілді. Осы уақыт аралығында залал көлемі қайтарылмаса, қала тұрғындарына сот билігіне жүгінуден басқа амал жоқ. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сауда үйінде жарылғыш зат бар деп жалған ақпарат берген үшін сотталған Юрий Пак рақымшылыққа ілікті. Абай аудандық соты Қарабас кентіндегі түзету мекемесінде отырған Пакқа қатысты жазаны қысқарту туралы ұсынысты қанағаттандырған. Нәтижесінде сотталушының 5 ай 12 күні қысқартылды. Ендігі қалған мерзімі 1 жыл 4 ай. 10 наурыз күні Абай аудандық соты Юрий Пактың жаза мерзімін қысқарту туралы өтінішті қарады. Істі қараған судья Гүлнар Миханова өтініш беруші тараптың арызын қанағаттандырып, жазаның 1/4 бөлігі қысқартылды. Яғни рақымшылық туралы заң қолданысқа енген күннен бастап 5 ай 12 күн алынып тасталды. 2016 жылғы 13 желтоқсан қабылданған тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған рақымшылық туралы заң жобасына сәйкес сотталушы Юрий Пактың туыстары жаза мерзімін қысқарту жөнінде өтініш жасаған болатын. Өз кезегінде бұл өтініш 13 наурыз күні қабылданды. Нәтижесінде өтініш беруші тараптың арызы қанағаттандырылып, Юрий Пактың жаза мерзімі қысқартылды. Шешім әлі заңды күшіне енген жоқ. Естеріңізге сала кетейік, 2016 жылдың 3 қазанында Қарағандыдағы физика пәнінің мұғалімі Юрий Пак терроризм туралы жалған ақпарат берген үшін 2 жылға сотталған болатын. Өткен жылдың 29 желтоқсанында апелляциялық сот алқасы бірінші соттың шешімін өзгеріссіз қалдырған. Сондай-ақ Юрий Пактың туыстары Абай аудандық сотына рақымшылық заңына байланысты жазаның қалған мерзімін қысқарту туралы өтініш білдірген. Ал ағымдағы жылдың 9 наурыз күні зардап шегуші тарап Ресейде жасалған тәуелсіз фоноскопиялық сараптаманың қорытындыларын жариялаған болатын. Сараптама нәтижелері Юрий Пактың даусы мен жазбадағы адамның даусының сәйкес келмейтінін көрсеткен. Содан кейін ғана Қарағанды облыстық соты жаңа айғақтардың шығуына байланысты істі қайта қарайтын болған. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Балқаш қаласының 37 жастағы тұрғыны оққа ұшып көз жұмды. Ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша атыс 7 наурыз күні шаһар көшелерінің бірінде болған. Тәртіп сақшылары көп ұзамай күдіктіні қолға түсірген. 7 наурыз күні Молдағұлова көшесіндегі көп қабатты үйдің тұрғындары оқ атылғанын естіген. Ал көрші подъезден оқ жарағатымен ер азаматтың мәйіті табылды. Жедел жәрдем қызметкерлері дер кезінде келгенімен қала тұрғынын құтқарып қалуы мүмкін болмаған. Ол ауруханаға ауыр халде жеткізіліп, жансақтау бөлімінде көз жұмған. Қылмыстың ізі суымай екі күдіктіні тұтқындады. Күдіктінің бірі 32 жаста болса, екіншісі 29 жаста. Қылмыстың не себепті орын алғаны әзірге белгісіз. Балқаш қаласында болған оқиға бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99 бабы бірінші тармағы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлерінің жедел іздестіру шаралары барысында осы іске қатысы бар деген күдікпен 88 және 85 жылғы екі азамат ұсталып, анықталып ұсталды. Бүгінгі таңда олар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Олардан айғақ зат тәркіленіп, тергеу амалдары жүргізілуде. Қар астында қалған сиырлар. Қарқаралы ауданында ауылпа астындағы үңгірге ірі қара мал бірінен соң бірі кіруде. Бұл әуесқой түсірілімді Facebook қолданушысы Хамида Айтқалиева өз парақшасында жариялады. Бейне жазбадағы қосымша ақпаратқа сүйенсек, бұл Қарқаралы ауданына қарасты ауылдардың бірінде түсірілген. Сиырлар қалыңғардың астында қалған қораларына ауылпалы үңгір арқылы кіруде. Еске сала кетейік, ағымдағы жылы қысқы жауын шашын көлемінің мөлшерден артық болуына байланысты, аймағымыздың 180-ге жуық елді мекеніне су астына кету қаупі төніп тұр. Өзге де жаңалықтар жөнінде, аймағымыздағы басқарма басшыларының 30%-дайы ғана мемлекеттік тілді жетік меңгерген.
Тілдерді дамыту басқармасының басшысынан өзге өңірдегі басқарма басшылары мүлдем мемлекеттік қастестке қатыспайды. Бүгін Астанадан арнайы ғалымдар шақыртылып, тілді үйретудегі мәселелер қарастырылып, түрлі мекемелердің мамандарына қастестің стандартын түсіндіруге арналған облыстық семинар өткізілді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. 2011-2020 жылдарға арналған қазтест жүйесі бойынша мемлекеттік қызметкерлердің тілді білу деңгейін анықтау бағдарламасы бекітілген. Мамандардың пікірінше, сала басшылары сібір ең жоғары деңгейде мемлекет тілді білу қажет. Алайда сала басшыларының 30%-ға жуығы ғана мемлекеттік тілді толық меңгерген. Ал қала әкімдігі қызметкерлерінің қазақ тілін білу деңгейі өте төмен дейді тілдерді дамыту басқармасының өкілдері. 2015 жылдан бастап мемлекеттік қызмет көрсететін мекеме қызметкерлері де қамтыла бастады. Жылдан жылға олар қамтылатындардың сандары көбейіп келе жатыр. Енді биылғы жылы біз мемлекеттік қызмет көрсететін мекеме қызметкерлерімен басшылық құрамға өте жоғары мән беріп отырмыз. Толық қамтылған 2017 жылы жалпы 7000-ға жуық адамды қастеспен қамтуды жоспарлап отырмыз. Дегенмен де біз жоспарлаған жаңағы деңгейге әлде болса жетпей тұр. Бүгінгі қастес жүйесі халықаралық тілді бағалау принциптеріне сүйеніп жасалған. Бұл жүйе уақыт өткен сайын қатаңдатылып, мемлекеттік қызметкерлерге талап күшейтілуде. 2013 жылдан бері сынақ тапсыруға 12424 адам қамтылып, 11737-сі өздерінің әртүрлі деңгейде тілді білу қабілеттерін көрсеткен. Семинарға түрлі мекемелерден 60-тан астам маман қатысты. Шара аясында шеберлік сыныбын өткізудің мақсаты да облыстық сала басшыларының тілді білу деңгейі төмен болғандықтан осындай келеңсіздіктерді жоюдың жолдары қарастырылды. Присутствовали на семинаре областного масштаба. Біз облыстық семинарға қатысып, қастест стандартының жаңа үлгілерін үйреніп жатырмыз. Мен әділет департаментінен келдім. Бізде 90% жергілікті ұлттың өкілдері қызмет атқаратындықтан тілді білу үйрену де қиындық жоқ. Дегенмен тест тапсырар кезде қызметкерлерді кезең-кезеңге бөліп үйретеміз. Қарағандыда ең өзекті мәселелердің бірі мемлекеттік қызметкерлердің сала басшыларының тілді білмеуі. Елімізде тілді үйретуге қаншама қаржы жұмсалып жатқанымен, әзірге шенеуніктердің тілді үйренуге шынайы ұмтылысы байқалмай. Биылғы қастестің қорытындысын уақыт көрсетеді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақлубеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2017 жылдың басында еліміздің заңдық жүйесінде бірнеше айтулы оқиғалар болғаны белгілі. Алдымен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қаңтар айында президент билігінің кейбір тармақтарын басқарушы органдарға бөліп беру туралы ұсыныс айтты. Сондай-ақ меншік иесіне қатысты 26-шы баптың бірінші тармағына бірқатар өзгерістер енгізілді. Өз кезегінде аталмыш реформалар заң бойынша ел талқысына берілді. Қарағандылық бір топ заңгерлер, тарихшылар мен студенттер де конституциялық өзгерістерге үн қосып, өз ойларын білдірді. Облыстық достық үйіне жиналған жоғарғы оқу орындарының ұстаздары мен студенттері конституциялық реформалардың ел даму жолындағы маңызын талқыға салды. Алдымен сөз алған заң ғылымдарының доценті Асхат Молдыбаев жақында ғана елбасы нүктесін қойған атышулы 26-шы бапты түсіндіру тұрғысынан біраз қателіктердің кеткендігін айтады. Енді айта кететін мәселе, бұл жерде қосымша түсіндіру керек, өйткені конституциямыздың 6-шы бабының 3-ші тармағына сай жер және оның қойнауы табиғи ресурстар ол тек қана мемлекеттік меншікте болады. Сондықтан да конституцияны толық оқып өтсе, адам және де басқа да нормативтік актілерді оқып өтсе, онда әрине бұл бапқа өзгеріс енгізу ол жаңағы шетелдіктерге барлық территорияның сатылуы дегенді білдірмейтінін түсінемін. Ал тарихшы мамандар мұндай конституциялық реформалар кез келген мемлекеттің қалыптасу кезеңінде болып тұрған оқиға дейді. Мысалға заңдық өзгерістер алып Қытай мен Ақшта, Ресей мен Германияда да әр жылдары болған екен. Сондықтан бұл реформалар жылдар бойы сараланып, еліміздің саяси экономикалық тұрақтылығы үшін жасалған қадамдар. Қиын заманда күшті билік керек. Тәртіп керек. Міне осындай жағдайда біздің елбасымыз 95-ші жылы президенттік басқару формасына көшті. Парламенттік басқарудан президенттік басқару формасына көшті. Өйткені елімізді жеделдетіп, тығырықтан, тағдарыстан шығару керек болды. Елді біраз даурықтырған 26-шы баптың бірінші тармағы бойынша елбасы аталған заң жобасын ескі нұсқасында қалдырамын деп нүктесін қойған. Ал президенттің билік арасындағы өкілеттіліктерді бөлуге қатысты нөбі бір ай бойы бұқараның талқысында болмақ. Содан кейін ғана нақты шешім қабылданатын болады. Айта кетейік, еліміздегі қазіргідей конституциялық құқықтық реформаны қызу талқылау соңғы рет осыдан 10 жыл бұрын орын алған болатын. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық прокуратура жас өспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында іс-шаралар легін бастады.
Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде өткен кезекті семинарда жастардың құқықтық сауаттылығын арттырып, жасөспірімдер қылмысын азайтуға бағытталды. Жасөспірімдер арасындағы заң бұзушылықтың алдын алу құқық қорғау саласының басты міндеті. Облыстық құқықтық статистика және арнайы есеп басқармасының ұйымдастыруымен өткен семинары барысында жас буын өкілдеріне заңдық тұрғыдан барынша пайдалы ақпараттар берілді. Жастарға ең алдымен айтарым, кез келген қадамды ойланып барып жасаңыздар. Жастықта жасалған ұсақ түйек заң бұзушылықтың өзі орны толмас істерге әкеп соғуы мүмкін. Қазір заң бұзсан, кейін ол бәрібір де алдыңнан шығады. Қазір құқық қорғау саласында барлық мәліметтер сақтаулы, ол ешқашан өшпейді. Соны ұмытпаңыздар. Сондай-ақ семинарда студенттерге прокуратура саласының инновациялық сервистерді таныстырылды. Мамандар кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыстың өсуіне жол бермеу үшін алдымен жастардың құқықтық сауаттылығын арттыру қажет дейді. Бүгінде өрімдей жастардың қылмыс жасауы көз үйренген көрініске айналған. Жасынан тәртібі қиын бала есейген сайын қылмыстың ауыр түрлерін жасауға бейімі арта береді екен. Бүгінгі семинар өте жоғары деңгейде өтті. Өзіме көптеген информация, ақпарат алдым. Осы жастардың арасында тәртіп бұзушылық туралы. Ең алдымен ол жаңағы қарапайым ұрлықтан басталып, адам кісі өлтіруге дейінгі жаңағы ответственность соның барлығын дұрыс түсіндірді. Жасөспірімдерді қылмыс жасауға негізінен мына факторлар әсер етеді. Отбасындағы қолайсыз жағдай, сабаққа бармау, оқу орындарында тәрбиелік жұмыстарды аз жүргізуі, экономикалық жағдай, өздерінің құқықтарын дұрыс білмеуі. Соңғы жылдарда жастар арасында қылмыс жасау күрт көбейген. Көбінесе қылмыстың кісі өлтіру, ұрлық, тонау, бұзақылық, алаяқтық түрлері жиі кездеседі. Шанайдар Мәкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Жоғарғы хоккей лигасында өнер көрсететін қазақстандық командалар плей-офф сериясының алғашқы кезеңін сәтті аяқтады. Қарағандылық Сарыарқа мен өскемендік Торпедо Братина кубогы үшін жарысты жалғастыратын болады. Жерлестеріміздің ширек финалдағы ойынын жанкүйерлер қашан тамашалай алады? Және де бұл жолғы қарсылас кім? Келесі бейнематериалда толығырақ. Биылғы хоккей маусымы тосын жаңалықтармен күтпеген нәтижелерге толы болды. Мәселен, аталмыш турнирдің үш дүркін жеңімпазы Нефтекандық Торыс Санкт-Петербург қаласының Динамо клубынан жеңіліс тауып, жарыс жолынан шығып қалды. Ал Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубының ширек финалдағы қарсыласы Курган қаласының Заурале командасы атанды. Қос мықтының үздігі 4 жеңіске алғаш болып қол жеткізген атанады. Айта кетейік, қарсыластарымыз тұрақты маусымды турнирлік кестедегі 8-ші орынмен аяқтаған болатын. Маусымдағы тағы бір жағымды жаңалық, қазақстандық екінші команда ширек финалға дейін жетіп отыр. Өскемендік Торпедо маусымды сәтті аяқтап қана қоймай, плей-офф сериясының 1-8 финалындағы барлық кездесуде жеңіске жетті. Шығыс қазақстандық ұжымның келесі қарсыласы Санкт-Петербург қаласының Динамо хоккей клубы. Спорт сарапшылары қазақстандық қос команда келесі кезеңге өткен жағдайда отандық дербиді тамашалау мүмкіндігі болуы да ғажап емес екендігін айтады. Еске сала кетейік, Заурале командасымен жерлестеріміз биылғы маусымда 2 мәрте кездескен еді. Екі ойында да қарағандылық команда үздік атанған болатын. Ширек финалдық ойындардың алғашқы екеуі Арқа жерінде өтетін болады. Жерлестеріміз 12 наурыз күні өз айдындарында Заурале жігіттерінен тағы бір мәрте айласын асыруға тырысып көрмек. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайттан көре аласыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Қайта жүздескенше, аман сау болыңыз.